Ақсейіт Айханов ағамызға бір ауыз сөз аға. Соны мен аға қорытындылап батасын беріп бірақ айтады. Айналды. Дүрегіш. Өзіңіздің ағаңыз. Қазақтың еңсесін көреді дейсіз ғой. Ағайын туыс бауырлар, енді мен ақын емеспін, жазушы емеспін, сөздің шешені емеспін. Сөйлеудің өзі маған қиын. Мына бәке шықтағы мәжірде бір күрестің бір демесін көрсетсе, маған жеңіл болар еді. Күрес туралы айт десеңіз жеңіл болар еді. Талайтқа сөздері жоқ. Бүгін осы көп болды, мен сіздердің сындап, құрметтеп, ардақтап, орталарыңызда әбеке деп айтып жатқандарыңызға басын ием, рахмет. Мен айтайын деген палуан шешен болмағаннан кейін, жазушы болмағаннан кейін сөздің ырқын жақсылап түсіндіре алмауым да мүмкін. Осындай жиындарға мен көп келіп отырмын. Көп болам, көп отырып, өзім наразы болып кетемін. Көңілім толмайды. Мәселен, бүгін 90 туралы осылай бастарымыз қосып отырмыз. Осы орайда әңгіме қылсақ, не жасауымыз керек, не істеуіміз керек, жайдан жай жиыланып отырғанымыз жоқ, келісіп бір деме, келісіп бір тон пішейік деген сияқты, оңма келген сияқты. Бірақ отырыс барда әрісіміз жоқ. Мәселен, мынаған сіздер жауап беріңіздерші. Тәуелсіз болды бүгін Қазақстан. Әр ұлтқа болды отан Қазақстан. Қазаққа ортақ болды Қазақстан. Ұлтқа бай, ұлтсыз болды Қазақстан. Осының дұрыстығы, бұрыстығын айта аласыздар ма? Дұрыс па? Дұрыс, дұрыс. Дұрыс па? Дұрыс. Егер дұрыс болатын болса, біз неге осы бағытта ойды салмаймыз? Бұрыс болатын болса, неге бұрыс жағын қоймаймыз? Жағындай ұлтсыз мемлекет болып отырмыз. Бұл енді шындығын айтқанда, Қазақстан мемлекеті қазақ мемлекет емес. Орыс мемлекет емес. Неміс мемлекет емес. Ал енді палуанның сөзіне қарап, сіздер күле бермеңіздер. Осындай мемлекеттің Қазақстан Республикасы да отырып, осыны дамытуда, өркендетуде біз ұлттық осыны өз ойымызды қозғап отырғанымыз, біз кінәліміз ба, күнәліміз ба? Жоқ. Осы жайында біз қалып дамуымызда, өркендетуімізде өзіміз осы ұлттық тұрғыда да сөйлеп отырмыз. Осы біздің неміз соған қона ма, тие ме, тимей ме? Біздің айтқан неміз жете ме, жетпей ме? Мені мазалайтын осындай. Мазалай береді. 90 деп айтып отырмыз. 90-ды енді көтеріліс дейміз. Көтеріліс болғанда қанша Пугачевтің көтерілісі дейміз, Амангелдінің көтерілісі дейміз. Осы тарихтан көбісін көріп естіп отырмыз ба? Ал енді бүгінгі 90-ымыздың көсемі кім? Кім бастады? Мен сол жерде 90 болып жатқанда ойнап күресіп алысып жаттым, ештеңе болмағандай. Ештеңені сезгенім жоқ. Бірақ қырылып жатқан жақты. Неге қырылып жатты? Қалай қырылып жатты? Кім қырды соны? Қалай қырылды? Жоқ, көшедегі бандиттер, бұзықтар шығып үйтіп жатқанға мен айтамын да, ей, мына бұзықтар екен деп. Жоқ, бұзық емес, мына үлкен ұлттық мәселе болып отыр қазір. А соны кім басқарып апарды? Жоқ, өзінің өзі көшеде шықты ма елдің бәрі? Мен ойлаймын, анау облыстан келіп жатыр, анадан келіп жатыр, мынадан келіп жатқан, олар өз бетінше жүгіріп келген адамдар емес. Бір телефонмен болсын, осындай осындай тәртіп болды. Осындай жиналу керек деп жиналды, осындай болды. А көшем қайда? Неге осындай қантөгіске апарды? Мені осылай қинайды.
Әусен көшін білмейміз ол көшім кім, қайда ол көшім. Ал далада кімді біреуін нақалай кететінсе, кім жығатты, ұшқайсын білмейміз. Қайрат Рысқұлов па? Ол бастаған жоқ, бұткілер жинаған жоқ ол. Барғаны рас, барған көп адамдар барды, барғаның бардығын соның басқарған адам деп айтуға болмайды ғой. Енді Павлованың осындай-осындай нелері бар енді.